Оңтүстік өңірде фармацевтикалық кластер құрылды. Бүгін Шымкентте оны заңдастыру туралы құжатқа қол қойылды. Мұны осы саланың қызметкерлері тарихи шешім деп бағалап отыр. Жалпы Оңтүстік Қазақстан облысында еліміздегі дәрі-дәрмек өндірісінің жартысынан сәл көбі шоғырланған. Солар кластер аясында бірлесіп жұмыс істемекші. Бұдан барлығы да ұтады. Кәсіпкерлер палатасы үлестіріліп отырады. Өндірушілер ықпалдаса жүреді. Ал фармацевтикалық академия мамандар даярлайды. Олардың біліктілігін арттырады. Ғылыми жетістіктерін отандық өндірушілерге береді. Ғылыммен өндірісті жалғайды. Кластерді құру туралы құжатқа қол қойған 10 мекеме еліміздің дәрі-дәрмек қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, әлемдік нарыққа бірлесе шыға алатындарын айтады. Толығымен фарм препараттарды Қазақстан шығару үшін біз 10 шақты компаниялар бірлесіп, бір-бірімізге конкурент болмай, басқа да препараттарды бірлесіп шығаруға келісімшартқа тұрып отырмыз. Бір-бірімізге жәрдем береміз. Біз бірлесе жүріп өз нарығымызды қорғауымыз керек. Бұл бүгінгі күні өте маңызды іс болып тұр.